Өйткені олар жұмыста жүрсе, олар шаршайды. Ал кішкентай кездерінде оны анасы еркелетеді. Өйткені олар шаршайды. Өйткені олар кішкентай кезіндегі еркелігін сағынады. Себебі оларды еркелеткенін қалайды. Балалық шақ деген ол күшті. Сен кішкентай болған кезде саған көптеген заттар әкеліп береді, ал үлкен болған кезде өзің барлық нәрсені тауып, бүкіл нәрсені істеуің керексің. Мен әртүрлі жабайы аңдардан қорқамын. Мен аюдан қорқамын. Мен қасқырдан қорқамын. Өйткені оның түрі қорқынышты. Мен аюдан. Мен жалғыз қалудан.